Соғыс болмай, мылтық атылмай, қаралы күнді төндірген індет бұл. Әр елді емес, әлемді әбігерге салған көзге көрінбейтін тажал елімізді сымсыз құрсаулап, жепсіз соғылады. Шіліңгір шілде келсе де, ауру ауыздықталмай, шілші қатып тұр. Індеттің салдарынан төсек тартқандар мен жүрегі мәңгілікке тоқтағандар саны дөңгеленіп барады. Батпаңдап кірген ауру дәрігерлердің де өмірін қиып жатыр. Жұқпалы вирус облыстық аурухананың рентгенолог дәрігері Ғаділет Сұлтанғалиевті де арамыздан жұлып әкетті. Сұлтанғалиев Ғаділет Мәмбетжанұлы Қызылқоға ауданы Қызылқоға ауылында 1954 жылдың 10 шілдесінде дүниеге келген. 1972 жылы Ақтөбе мемлекеттік медицина институтының емдеу факультетіне түскен ол 1982 жылы жоғары оқу орнын тамамдады. Гурьев облыстық ауруханасында бір жылдық интернатура бітіргеннен кейін облыстық ауруханада 1983 жылы рентгенолог дәрігер боп алғаш еңбек жолын бастады. 2003-2004 жылдар аралығында облыстық ауруханада сәулемен зерттеу бөлімшесінің меңгерушісі болып тағайындалды. Кейін сол жерде рентгенолог дәрігер болып қызмет атқарды. Маңызды мамандыққа адал маман, әлі де талай науқасты жазып алғысына бөлінер ме еді. Әттең тажалдан болған ажал ол күнге жеткізбеді. Осы коронавирус пневмониясының кесірінен біздің осы Атырау облысында 50-ге тарта адам көз жұмды. Оның ішінде өкінішке орай біздің әріптестеріміз бүгінгі күні майданның ең алдыңғы шебінде жүріп қызмет жасап жүрген Бағыт ағамыз, Ғаділет деген ағамыз осы індеттің кесірінен көз жұмды. Барша атыраулықтарға қайғысына ортақ екенімізді білдіргіміз келеді. Дәрігер жұмыс жасаған мерзімде өзін жоғары білгірі маман ретінде ғана емес, шебер ұйымдастырушы, тәжірибесін айналасындағы жас мамандарға жалықпастан үйрететін ұстаз ретінде де танылды. COVID-19 жұқпасы басталғаннан бері соңғы уақытқа дейін Атырау облысының тұрғындарына медициналық көмек көрсеткен. Ғаділет ағамыз медицина саласына жасаған қызметі өте орасан зор. Атын үлкен әріппен жазуды айтуға болады. Ағамыз өте қарапайым, жайсан, досқа адал адам еді. Келген науқастар болсын, адамдар болсын, бәріне бірдей қарап диагнозын қойып көңілдеріне шығып жататын ағамыз бір кабинетте осы ауруханада 45 жылдың үстінде жұмыс атқарды. Мемлекетті соңғы күнге дейін осы ауруханада жұмыс атқарды. Өткенде карантин кезінде де сол үйге кетпей бізді қасымызда қалып осында болайын, сіздер көмектесіңдер қасымды шауып жүрді деп ағамыздың орны үрейіп қалды біз үшін. Ғаділет Сұлтанғалиев 2017 жылы Қазақстан Республикасының денсаулық сақтау ісінің үздігі төсбелгісімен марапатталды. Дәрігерге құрмет ол дүниеден өткесінде жалғасты. Салтанат Мұратқызы, Атырау телеарнасы.